Kadırıngı bilgin kese deyip de, öz kadırıngı bilgin kese, kadırıngı bilmeydin ortadan aulaq bol deyip. Bugün bir sonday, birin-birimizden kadırımızı biletin bir ülken bir sonday bir ziyalı kalımının bası jiyinip otur deyip sonday. Payımda oturum, sonday rahatlanıp oturum, Marjan apay. Zamanında babalar, Didar'dan babası 2000 şahırından jigitler tügünge selam berip qaytayıq. Köp bol dep. Bunday zaman emes, bunday üy jok, bunday jib jok, bunday sotku jok. At pen atın belin şaldırıp Türkistan'a kelgen kezde bir nökörüne Begar siyaq bir nökörüne sen barı bilipmiş tügün awılda meken dep. Tükünün sol gözde jaz jaylağı, buna tört tülmen şayan, osu bögün ekor tükün jaylağı köp jasın. Kel bilip, assalamu aleykum ve rahmatullahi ve barakatuhu de musulmanca amandası olsun da kazekin cibirbet meni. Siz ağımdas ve sizge selim bireyim de jigitlerimin kiratırımız arkadan. Dep, kelgün ilgi ayıp jigitler de bayit deyit. Tükün kündü kemeyt. Bir ben soyundar tuğbiyede. Tük. Ülken tuğbiyede soyup, jakin de aldırıp. Кенжебай шалды алдырып деген сияқты жігіттерді алдырып құрметтеп 10 күн сел ұрып ішіп жеп жақсы тұшыңды әңгіме айтып бозадағы бос сөзді айтпай болатын әңгімені айтып шығарып сап бара жатып айт деп айналайын Қазбек бауырым Алла разы болсын не бүйім тайым бар деп айт дейді деген тектілігі аға деп айт дейді жүз көру дидарға не бет ағаға сәлем бермек бізге міндет ешқандай бүйім тайым жоқ сізге сәлем берейін деп келдім деді ой айналайын алла разы болсын деп айтты төлебе айтты іздеп келер інің бар болса бақтың барын содан біл аңсап келер ағаң бар болса әруағың барын содан біл аларды біліп аларды біліп бермегеннен без ел жұрты қашып елмегеннен без үйіне қонақ қонбағаннан без жұрттың айтқанына болмағаннан без деп бабасы жаныстан қалған наргескен қылышын беліне тартып үстіне құндыздан шапан жауып құрметтеп шығарып салды мына атал сөз бүгінгі орта сондайды мұндай ортаны кейде сөзді түсінбейтін ортада құныңды түсіргің келмейді әр орта бөлек орта сіздердің орталарыңыз бөлек заманында құрмысыз деген шешенді қараңдар заманында хандар төрелер болыстар ақын мен жыршыны шешенді үлкен құрмет тұтқан атақты құрмыс шешенді қазақтың түкпір-түкпір қандар билер болыстар іздеп барып соның ақылын ақын тыңдайды екен атақты қара бидің ба 90 би нөкерлерімен құрмысын іздеп барып ауылына барып тауып алып арқадан барып танымайды үйін барып тауып алыпты ол кезде мұндай үй жоқ лашықта тұрады бұғын барып анау тұрған үйде барып алдынан құрмыс шықты амандас мұсылман жамандасып болған деген құрмысының үйі осы ма деп айтты деді сасып қалып жоқ бұл емес депті айт не жұмыстарың бар танисыңдар ма жоқ танымаймыз не жұмысыңыз бар біз осындай сонау арқадан сол кісіні іздеп әңгімесін қараш әңгімесін тыңдауға келдік деп жігіттер айыпқа бермеңдер ол кісі ауылда жоқ еді саспаға деді мына отырған байғазы деген байтұр сол үйге барып түстеніңіздер ол кісі бір шаруамен келді келіп қалар деп байғазыға барған екен о тоға алты алашқа мәлім келіп қалыпсыз жүріпсіз ауылға жиі бұрын келмейтін едіңіз не шаруамен осындай шаруасын айтып құнан қойды сойып жіберіп күнде келмейсіз деген сияқты бір құнан қойды сойып ет жеп қымыз ішіп болғаннан кейін құрмысының үйіне барса құрмыс алдына шығыпты сонда 90 бет айт дейді жігіттер сенейік пе сенбейік пе жақсының өзін көр де үйін көрме бәйтеректің басын көр де түбін көрме деген десе құрмыс айтты жігіттер айыпқа бермеңдер бағанағы мені ыңғайсыз танып едім мен деп келсеңдер сиғаның басқа сыймаған далада отыра беріңдер менің даусым барлығына жетеді деп үйге кіргеннен кейін бұл жоқ заман 5-6 қойдың бір сиыр болса керек енді аз қандай ғана айраны бар екен жетпейді айранды шараға құйып неден барып бұлақтан барып бір шіле су әкеліп салып аласаң аласыра кезде не болады шалап болады шалапты алып тұрып 90 би айт дейді қайран айран айырылып майдан келдің қайдан деп сыбырып алыпты естіп отырған қараш қайран айран айырылып майдан келдің қайдан деп сыбырып алыпты сонда естіп отыр құрмыс айт дейді 90 би келеді дегенде мына құрмысы білсін қайдан сендер отыра беріңдер бір қой сұрап келейін байдан деп айтты дейді жо құреке құреке бізге сіздің әңгімеңіз біз тоқпыз бізге сіздің әңгімеңіз керек деп отырып әңгімесін тыңдап болып ертесіне кетіп бара жатып ал жігіттер алла разы болсын деп айтты жабағытайды қорлама жазға шықса ат болар ер жігітті қорлама жұртыңа ертең бас болар көріскенде сіздесіп сыйласқанға не жетсін шашылғанды бірлесіп жинасқанға не жетсін деп айтты дейді
тұрғындарды қандай бақыт керек? Әдемі бас қосу. Өмірдегі ең бақытты сәттің бір деп біліңіздер. Жаныңда жүріп, жүрекке кіріп, өтірік күліп, сырыңды біліп, ішіңді тіліп кететіндерді сақтасын жігіттер. Атақты дайындалып жүрген жақтар болады. Атақты балуаншылақты білесіздер. Әдемі бір әңгімен бір жүйесі келіп тұр, орны келіп тұр. Пенде ғой енді. Жігіттер айтты деп, сен балуансың ғой, мықтым мықтым деп мақтанасың. Сен атақты қамшыгер, мынау Еремен тауда қыпшақтан шыққан Маржанның бабасы Иманшыт деген шыққан. Сен соның күшін сынас деп айтты. Ойланып тұр. Өшер қайтып жүрсің, кім бабасы? Құпаның баласы. Кімнің бабасы? Маржанның бабасы. Менің нағашым. Ойланып тұр. Пенде ғой енді, ойланып тұр. Сонымен қоян жәрмеңкесінде базар күні базардың қақпасының алдында жігіттермен тұрса қарашық ғажап яқтай. Жігіттермен тұрған кезде Иманшыт сауа 11-дің кездерінде болса керек. 5-сіңге жақында барыз. Сүлік қарамен бой екіден биік жауырын қақпақтай. Сүлік қарамен сырғы деп келдірген. Белгілі ғой. Бірін-бірін танымай, бірақ сырттай атақ дәрежесін біледі. Біреу 63-ші жылғы, біреу 64-ші жылғы. Кеп барадан кірген кезде қарашық ғажап қая. Кеттеп, не істесем екен деп балуанша ойланып, ойпырай қалай болады екен. Ұят бола ма жоқ, көрейін ба. Нартау өкет күшім сынап көрейін деп. Барадан кірген кезде аттың құйрығынан сырт тұтады дейді. Көрейін. Нартау өкет көрейін жігітпіз ғой, намысқа тырысып. Иманшысының аты теңселіп, теңселіп, теңселіп тоқтап барып, қамшыны қарапты. Бұл кім екен да? Қараса балуан екен. Не деген тектілік, не деген сабырлық, не деген даналық. Қарт жіберейін десе, танытты балаушылар танып тұр. Жұрттың көзінше, халықтың көзінше абыройына, намысына тимейін деп қарап тұрып айтып кетін. Ғажап қой. Ей, палуан деп айтты дейді. Алаштың арда ұлысың, бөлек таудай ірісің. Шамырқандың кім үшін? Айласын тауып дұшпандар бір жолаттан мұқалтпақ, біріне-бірін қайрапсап, қазақтың екі қылышын азаттық атты арманға жете алмай жүрген алысып, аз ғой біздер жалғанда бәсеке болып өзара қырқысып жатса екеуміз, артыңдағы еліңнің не боларын күнертең білетіндердің бірісің. Ей палуан деп айтты дейді. Ондай жауап күтпеген балуаншылар анау тартсай ма, бұл да айқасайын деп тұр, бұл да айқасайын деп тұр. Намыс қатырсын. Бұндай сөз күтпеген балуаншылар еріксіз көзден жас кетіп аттың құйрығын қолын босатып барып айтты дейді. Замандасын сыңарым, замандасын сыңарым, даңғын дес өзіңді келіп еді сынағым. Елдің мұңын толғаған бұл сөзіңді ұғамын, келші бері құшақтап бірдей болсын ұраным деп айтты дейді. Ақсан сөзіңізді асып тұрып, басып қазынан екі құлақ құшақтап дейді. Жақ сағат тұрып дейді, қимай бірін бірін. Табысқанып, жұрттың бәрі қарап тұр, таң қалып, жұрттың ойы екеуі күш сынасыздеген, төбелесіздеген, қайсысы жеңедің деп, Абайдың сөзі бар ғой, көпті ақыл жоқ, ебін тапты жөнге сал деп. Сондай күйдемен тұрған кезде жанында бір нөкер айтты. Ай, жібектей болып есіліп бір нөкер тұрып айтты ақын жігіт. Бекарыс сияқты болса, Жәкен сияқты. Жібектей болып есіліп, жібектей болып есіліп, түйіннің бәрі шешіліп, құшақ тасты екеуі күшіне күші қосылып, балақтанып алып бет жыртқан тайран қаза тасырлық, тасырлықты басатын үлгісі талай ғасырлық, осындай болса керекті атадан қалған асылдық деп айтты. Сол сияқты мінекей бұдан да сол жігіттер ғажап қой мінекей киасы қаншадан бөледі. Сондықтан ана кім айтады Шоханға, сақ құлақ бер, жігіттің қорғаны сабыр, қорғаны сабыр, қорғаушы мінез деп. Сабыр етсең ісің оңға басады, шүкір етсең жамандықта қашады дейді. Солай ғой. Ақыреттің азығын алмағандар ақырын даңырап аш қалады дейді. Пысырмаған алланың бұйрығына пысықтардың қалмайды бас табағы. Ерегісіп күнәні жасағандар құтылмайды күнәден қашса дағы. Қу тіршілікке құлшылық жасап жүрген қор болар сөзге құлақ аспаған дейді. Көрге түспей жатып ап көресін, көргеннен қалмайды оның басқа малы. Бұдан асқан шындық жоқ, хақ тағалам көрсетпесін бізге осы масқараны деген бағалар. Ғажап қой, ғажап қой. Намаз оқып дейді өзіңді қорға, намаз оқып өзіңді қорға, зекет беріп малыңды қорға дейді. Иә, солай ғой. Намаз біреу үшін оқымайсың. Майлықожа бабамыз айтады, малды жисаң пайдама, зекетсіз мал айдама, қайыры жоқ ауылдан дәмді қарам шайнама, құдай менен ойнама дейді. Берген құдайыңыз беке, Маржан қарындасым, нағашым қабыл болсын дегім келеді. Шүкірлік бір Аллаға, таң намазын түнде өліп тірілген жан намазын бесінге аман есен жеткізгенше күнәдан таза болсын сан таразым дейді. Сау болған соң бесінді намазбен жейдім, есімді иманымды жолдас қыл, несімен бар ғой кесімді
Күнмен бірге еңкейдім екіндігі күнәмді кеш өзімге бекінгенде бес намаздың ортасы деп отырмын күн батып демалатын келер түнгі дейді. Алла деп асығамын ақшам намаз, уақытын ұттырмас қашқан намаз, қараңғылық келеді қасқа қанша, ризіпті түнге қарай шашқан намаз дейді. Құдайым құдіретті ұл құптанымды, күні бойы жиғантерген жұтқанымды, Құдай бір Құраным үшін пайғамбарға жарылқай құлжанымды жатқан дейді. Сондықтан бес уақыт намазымыз жігіттер үзілмесін дегім келеді жәкем. Сөздің қысқасы. Солай ғой, иә? Кешегі Жамбылға Сүйінбайға ұстаз болған қазір республикалық деңгейде ырсалды ынтымақ дейтін форум бар. Соның авторы Қабан дейтін жырау өткен Қабылиса. Ауыз біршілік бар жерде жететұғын мұрат бар дейді. Ауыз біршілік жоқ жерде қиянатты қият бар дейді. Ұяттың иман қабы дер, иманда да ұят бар. Ешкім хақын жемеңдер, артында оның сұрақ бар дейді. Ақылы жоқ адамдар, ақылы жоқ адамдар тентектің сөзін қуаттар дейді. Ақылы бар адамдар балбасаудан суаттайды дейді. Сондықтан балбасаудан суаттай жігіттер.